Ұлыстың ұлы күнін Жетісу облыстық балалар мен жасөспірімдерді бейімдеу орталығының тәрбиеленушілері зор қуанышпен қарсы алды. Бүгінде орталықта 20-дан аса кәмелеттік жасқа толмаған бала бар. Отбасылық жылудан айырылған жеткіншектер үшін әр мереке маңызды. Мемлекеттік мекеме мәртебесіне қарамастан кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығында отбасылық жайлылық пен қамқорлық бар. Сондай-ақ әр мерекеде өтетін іс-шараларда балалар белсенділік танытады. Сонда ерекше мейрамның бірі Наурыз. Тәрбиеленушілер ұлттық киім киіп, ән айтып, өлең оқыды. Спорттық жарыстарда бақ сынады. Кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығында 3-ден 18 жас аралығында балалар 3 ай тұрады. Мұнда келгендердің себебі әртүрлі. Бірі ата-анасының қамқорлығынсыз қалса, енді бірі қиын өмірді бастан кешкен. Ал олардың қатарластарынан қалып қалмау үшін орталық мамандары барлық жағдайды қамтамасыз етеді. Тіпті көңіл күйлерін көтеру үшін осындай мерекелік шаралар өткізіп тұрады. Ұлыстың ұлы күні мол дастархан жайып, осы балаларымыздың алдыға бақытты өмір сүруіне бір ықпалын тигізер деп осы молда сархан басына бірімізге деген бізге тілегімізді жақсы сөздерімізді айтып бірімізді жігерлендіріп осындай бір үлкен қуанышқа ата салтын бабамның алып келді мереке құтты болсын. Осы біздің орталықта өсіп жатқан балаларымыздың болашағы жарқын, балаларымыздың бақытты болсын деп тілеймін. Мерекелік шараға қолдау көрсетіп, балаларды қуанту үшін облыстық филармония өнерпаздары арнайы келді. Кішкентай көрермендерге ұлттық салт-дәстүрлерден үзінді көрсетілді. Мадина Мұратбекқызы, Жайық Құрманбай, Жетісу телеарнасы.